Сәлем, достар! Бүгін менде жаңа сериал болады. Сериалдың аты «Кедей өмір» деп аталады. Ендеше сериалымызды бастаймыз. Бұл бізде анасы болып ойнайды. Міне, бұл қазір қыздарына тамақ пісіріп жатыр. Қазір кейіпкерлермен таныстырып. Бұлар үшеуі, бұлар сол ана балалар. Короче, бұл үлкен әпкесі, есімі Әйгерім. Ал мынау екінші қызы, есімі Аружан, ал бұл ең соңғы қызы, есімі Томирис. Ал енді әкесін көрсетейін. Міне, бұл әкесі, және де бұл кішкене алқаштың, короче, рөлін ойнайды. Ендеше сериалымызды бастаймыз. Кеттік. Так, тамағымыз пісіп қалды. Қыздарды шақырайын. Қыздар! Қыздар, келіңдер, шай ішіп алыңдар. Жүр, кеттік, бізді мама шақыратқан сияқты. Кейін оқимыз, жүр. Жарайды. Не жаттап отырсың? Орыс тілінен жаттау берген, соны жаттап жатырмын. Жүр, кеттік, Томирис ұйықтай берсін. Екеуміз барып тамағымызды ішіп алайық. Мам, біз келдік. Келіңдер, қыздар, тамақтарыңды ішіңдер. Ой, бір тағы да жұмыртқа ма? Неге азанда да жұмыртқа, кешке де жұмыртқа, обедте де жұмыртқа? Қызым, енді үйде жейтін еш нәрсе жоқ қой. Ішпеймін мен, тек қана шай ішемін. Қызым, қой, қарның ашып қалады, жей ғой. Ей, жесем, не беріп, соны жей бер. Ертең бұған да тәубе етіп отырған қанша адам бар ғой. Жесейші тезірек. Уф, жегім келмейді. Жейді. Уф, жарайды, жеймін. Мам, сізге бір нәрсе айтсам бола ма? Иә, айта бер, қызым. Анашым, не ғой, біздің класста бір қыздың туған күні болады да, ертең соған мен барсам бола ма? Бара бер. Анашым, соған подарка алуға ақша беріңізші. Қызым, менде ақша болмай тұршы. Киім берсеңші. Ту, мам, ертең бәрі береді ғой, біз ақ соңында жүреміз подарка беріп. Ішпеймін мен. Аружан. Мам, қорықпаңыз, өзім онымен өзім сөйлесем. Аружан, столдың басында не үшін мамаға қарсы сөйлеп кетіп қалдың? Әпке, қойыңызшы, мама үнемі өйстеді. Біреудің туған күніне барайын десең, жібермейді, не ақша да бермейді. Ой, жүр, кеттік, тамақ іш. Өзім берем саған. Қалай бересіз? Мен оқуымнан ақша алатынымды білесің бе? Иә. Мен ертең сол немді алам, сол кезде саған берем, жарай ма? Жақсы. Бірақ мамаға олай қарсы сөйлеме. Жүр, тамағыңды іш. Мам, сөйлестім, қазір ішеді тамағын. Отыр ана жерге. Келіңдер. Қыздар, тез-тез ішіп алыңдар, қазір әкелеріңіз келгенде іше алмай кетесіңдер. Ей, ашсаңдаршы есікті, кім бар осы үйде? Ой, әкелерің келді, тез-тез барыңдар комнаталарыңа. Барыңдар, жүгір. Әйгерім, барыңдар, Аружан екеуің. Тез-тез қашыңдар бір. Сабақтан. Күнде не қылып жүрсің? Не қылып жүрсің, не қылып жүрсің? Мен сол арақ ішіп жүрмін. Ту, неге қоймайсың арақ ішкеніңді? Сенің екі қызың бар ғой, қойсайды арақ ішкеніңді. Қойшы. Су берші, су, басым ауырып отыр. Мына уже судың кранның өзін жөндемейсің ғой сен дейтін. Мынау, міне, мынаны қара, міне, мына пешке от жағып отырмыз. Сен даже жұмыс та жасамайсың ғой, қыздардың барлығы қалың киінеді үнемі. Қойшы, басты ауыртпай. Бір тез су берші, ұйықтау керек. Мен кеттім, ұйықтаймын. Иә, свет жағып қойдық. Тезірек сабағымызды оқиық. Әпке, неге осы кішкентай жарық түспейтін светтен басқа көз ашпаймыз? Айлен, қойшы, одан сабағыңды оқы, одан кейін ұйықтайық. Азанда мектепке барамыз. Сен не істеп отырсың? Мен әдебиеттен жаттау жаттап отырмын. Ал сен не істеп отырсың? Мен сол мына бір есепті шығара алмай отырмын, соны ойланып отырмын. Уф, жарайды, шығарайық. Бірақ сен бағанағыдай анама қатты сөйлеме. Анамыздың ауыратынын білесің ғой. Уф, жарай, не болды сонша? Ұрса бересің маған сонша. Уф, ыдыстарды әйтеуір жуып біттім. Қой, барып жатайын, мен де қыздарды бір көріп келейін. Қыздар, не істеп отырсыңдар? Мам, біз сабағымызды оқыдық. Қыздар, сабақтарыңды оқып болдыңдар ма? Анасы, мен болдым жаттауымды жазып. Мам, мен де болған сияқтымын. Бұл сумкаларыңа бәрін түгелдеп салып қойыңдар. Қыздар, бәрі қалмады ма? Мам, қалмады, мен бәрін салдым. Қызым, сенікі ше? Менікі де қалмады, мам. А, болды, онда жатыңдар. Азанда сабақтарыңды жазып қойған шығарсыңдар, иә? Бұл төсектерін салыңдар да жатыңдар. Жақсы, мам. Мам, Томиристі қасыңызға алып жатсыз ба? Иә, оны Томиристі алу керек. Томирис, жүр жаным, өз бөлмемізге бар. Томирис болған ұйықтап жатыр. Мына жаққа келші, жаным, сенен қорқамын. Мына жаққа жатайық екеуміз, иә? Кел. Так, қыздарға таңғы ас дайындайын. Хлопья бар екен, соны екеуіне бере салайын. Болды, сонымен біткен шығар хлопья. Ана қызды садикке жіберіп, ананы ана жаққа жіберіп. Айттым ғой, бәрі бітіп қалған деп. Макарон бар екен. Сүттен құяйын. Қыздарды да барып мектепке жіберейін. Қыздар, болдыңдар ма? Мам, мен тұрдым. Мен де тұрдым, мам. Болдыңдар ма? Тез-тез беті қолдарыңды жуыңдар да сабақтарыңа киініңдер. Қазір, мам, киінеміз. Мен күтемін сендерді, жарай ма? Томирис, ау, мам. Болдың ба, жаным, ұйықтап? Ұйқың қанды ма? Тұр, бет қолыңды жу. Мына жерге отыр. Мен сені қазір тісіңді жуып, сені шомылдырайын, мені келе ғой. Қазір беттерінің қанын ішеді. Киім біттік, киінейік. Ой. Осы капкена менікі. Мама Томиристі жуындырып жатыр. Тез ішейік обедімізді. Керек жоқ бұл, маған да берсе өзі. Сезім, осындайларын сен сыққанда тұр ма? Сезім. Болдық, жүр, тез кеттік сабаққа, қазір кешігіп қаламыз. Бүгін стипендиямды алып шығамын. Достар, сіздерге бірінші сериясы ұнады деген ойдамын. Егер видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Ал мен екінші сериясын түсіретін боламын.